97 жылы Венгрияда Будапештте өткен әлем чемпионатында бас жүлден еленген. Ендеше қола жүлдеден бастап не алтынға шейін барасуды бағындырып келген Олег Саидов Атлантада өткен және Сиднейде өткен олимпиадада қарсылас шақ келтірмеген майталман шебер боксшылардың бірі. Оның қасында қарсыласы жерлесіміз Бахтияр Артаев өте жас елімі тапқан талантты спортшылардың бірі. Дәл қазір Бахтияр осы жекпе-жекті жеңілсе де ешқандай өкпеміз болмайды. Дегенмен Бахтияр жеңіске жетеді деген тәтті тілегіміз бар. Геннадий Головкиннің жолын Бахтияр Артаевқа берсін. Артаев әлем біріншілігінде 5-ші орын алған және ел біріншілігінде ел чемпионатында топ жарған спортшы. Қазір Бахтияр кездесуін өте сәтті бастады, 5-2 есебімен алға шықты. Елеу сияқты болмаса жарар еді деген ойымыз бар. Артаевтың соққылары жойқын, егер дөп тие білсе, Саидов есеңгіріп қалары сөзсіз, Серік аға. Да. Соған қатты асығып жатыр. Көп соққылары жөн тимей жатыр, асық болу керек. Ақырына вот осы кездесу керек, артында 5-3. Бірақ Олег Саидов жеңісті әрине қолдан оңай бере салмайды. Бұл спортшы екі рет олимпиада ойындарында тегін топ жармаған. Ендеше қазір бірінші раундта қарсыласын, яғни Бахтиярдың қырсырын байқап бақты. Енді Саидовтың жұмыс жасайтын кезі келді, яғни екінші, үшінші, төртінші раундтарда Саидов барын салады. Бахтиярдың күші жетсе, көріп отырсыздар, Саидовтың бір соққысы дөп тиді және өте күшті тиді. Бахтиярда оң қолмен де сол қолмен де жақсы ұрады және соққылары өте жойқын, жанамалап тұрады, құлаштайды ұрады, қашықта жүріп ұрады және қуыпта жүріп ұрады. Егер ішінен деген бапкерлер сөзін естіп қалдық, шамасы Саидовтың осал жері осы жер болу керек. Бапкерлердің байқауынша 5-3 жаман көрсеткіш емес. Соққы тиген жоқ, ана бес қылып жүрді. Ешқандай соққы тиген, алдың қолы жалап несіне тибеді, алты қылып жүрді. Айттық қой, тағы да қайталап айтамыз. Қазылар ресейліктерге үйрегі бұрады, қалай айтсақ та. Үйрегі бұрып тұр. Қазіргі жаңа 3-те беседі, 2 рет оған берді, мына қазір. Тек айқын басылымдылықпен ұтып бірақ бұл жекпе-жек. Айқын басылымдылықпен ұтпаса, бұлай бере қоймады. Оңайшылықпен жеңіс келмейді. Бақтиярға тік ударды көбірек жіберу керек. Соны жерлесіміз жете түсінетіндей дегенмен. Соққыларын жеткізу керек. Мықты Олег еш мүмкіндік берер емес қазір. Өте тәжірибелі. Екі рет олимпиада чемпионы оңай емес қой. Және әлем чемпионы, Европа чемпионы. Бақтиярға өсіту керек, өзі күтпеу керек. Елеуіпке қарап еріксіз жанымыз ашыған, өйткені Серіктің бойы да кішкентай, қолы да қысқа. Ал қазір Артаевта бәрі бар. Саидовпен бойы да бірдей ұзын болмаса, қысқа емес, қолы да ұзын. 7-7 болды. Алға шықты мен Саидов айттық. Бұл жігіт өз өнерін жұмыс істетпейді. Құшақтап мен қазір көптеген ударын санамады. Бақтиярдың көптеген ударын санамады. Оң қолымен басына тигізбеді, санамады. Құлату керек Саидовты, айтпесе жеңіс жоқ. Мен Саидов ұстап жатырмын, көрдіңіз бе? 8-де. Бақтиярдың өсті керек. Шүйіскен туалса. Бақтияр қасық болу керек, тігере көру керек, жылдамырақ тігере. Вот, мені қазір дұрыс болды. Қазірін тағы да асынан көтеру керек. Саидов осы жекпе-жек үшін әрине дайындалғаны сөзсіз. Өйткені Арагон Лоренцо соншалықты күшті боксшы емес деп байқадық. Куба боксшысы. Әрине әлсіз деп айта алмаймыз, дегенмен біздің Бахтиярмен салыстырғанда Бахтияр өте жылдам. Көріп отырсыз, соққыларды көру керек, өсіту керек. Қазір екі рет соққы берді, әлі ұпай берген жоқ. Ұпайды Бахтиярға беру керек, дарған беріп жатыр. Бахтиярдың жаңағы сол қолымен істеген соққысы тиіп еді, ұпай Саидовқа берді. Мен тағы да тиді міне. Қазіргісін енді берді. Осылай көбірек істеу керек. Саидовтың асып тұрған қазір ештеңе жоқ. Бахтиярдың өзі сол қашық жасты осы тік ударымен нетсе, аздап ашықтау болып жатыр. Осы қарқынын төмендетпеу керек. 10-9. Екінші раунд аяқталды. Әлі екі раунд бар алда. Ендеше әлі қуануға ерте. Жеңістің әлі ауылы алыс. Бахтияр
ойланғаны жүн, асықпағаны жүн, қозғалғаны жүн, қимылдағаны жүн. Очень хорошо провел концовку второго раунда Бахтияр Артаев. Вышел вперед 10-9, но видите, российские тренеры призывают Саитова не изменять свои тактики, изматывать Бахтияра Артаева, провоцировать его на атакующие действия и самому контратаковать. В принципе, это и есть тактика Олега Саитова, которой он придерживается на протяжении всей своей карьеры. Ну а каковы сильные стороны именно Артаева вот в этом бою? Сильная сторона – это желание выиграть. Просто он в очень высоком темпе ведет, но надо собранно вести бой. И прямой удар почаще надо. У него прямой удар достигает цели. Вот это почаще надо бить. Вот здесь не надо ждать, вот здесь надо бить. И вот бить... сейчас попал, вот, пожалуйста, не дали очки. Два удара прямо достиг цели. Сбоку судей, вот опять попал. А наоборот, победа дает другому очко. Это атака Артаева достиг. Вот сейчас опять. Пожалуйста, опять. Не нажимает. Четыре удара должен быть минимум. Сейчас должен был самофиксировать. Ну, наверное, финальный бой Арагон-Саитов более интересен организаторам, нежели Арагон-Артаев. Сейчас Артаев надо вот почаще. Вот здесь не надо ждать. Здесь надо работу провести. Самые удары, удары, удары. Не надо ждать. Вот передний, передний, потом правый. Вот, пожалуйста, вот так и надо бить. Сейчас надо было тоже очко на это замотать. Вот, пожалуйста, опять попал. А наоборот, победу дает другому. То есть очко дает другому. Это, кстати, не в первый раз, а в первом, во втором раунде. Да, во втором раунде. Здесь боковые судьи очень-то неаккуратно. Артаев самому надо атаковать. Вот сейчас одно. Вот сейчас раз-два. Левый. И вот попасть надо. Попасть надо. Прижать, прижать и надо бить. Прижать и прижать надо бить здесь. Просто набрать очки нет. Вот опять 13. Да ничего, ничего, нормально. Чуть-чуть полуоткрыто. Ну, вот здесь самому надо атаковать, не надо ждать, потому что только в атаке он будет выиграть. Опять попал, хорошо. Левый, левый, потом правую голову. Не надо ждать, самому надо работать здесь. Но Саитов совсем не выглядит непобедимым чемпионом. Вот, пожалуйста, Саитову самой. Здесь надо самый... Есть как здание, здание, здание. Он просто торопится. Вот здесь надо работать. Саитов головой идет. Ему замечание должен быть, правильно делает. И опять же, кстати, не в первый раз. Да, да, да. Подходит к концу третий раунд. Бахтиярдым тиген соққыларын санамай жатыр. Саидовтың тұтпаса төрешілер ұпай қосады, байқап отырмыз. Қазір қазылары жолды кескен қарамыз секілді. Саидов оны қолын жібермей ұстап отыр. Қолған жоқ, бір ұпай бер. Төрешілер әділеттік жасамай жатыр мында. Көзге ұрып тұр, бәрі көрініп тұр. Әрине, тек қана қазылар емес, бұл жерде боксты барлық жанкүйерлер жақсы біледі десек қателеспейміз. Шын мықтының бағын байламау керек қой. Қазір Бахтиярдың басымдылығы айқын. Саитов екі дүркін әлем чемпионы деген Саитовыңыз қай бұрышқа барарын білмей жүр. Олимпиада чемпионы. Олимпиада чемпионы, кешіріңіз. Бахтияр біліп отыр төрешілердің бұрмалап жатқанын, дегенмен не біздің бапкерлерде әмірдің айтып отырған дұрыс, самый жаттықтырушыдан Буданбеков дұрыс айтып отыр. Бүт алға артқа кетті, тігудармен алға жүру керек деп. Бәрі дұрыс айтып отыр. Соны қазір Бахтияр істесе дұрыс болар. Ал енді сәттілік тілейміз. Соңғы раунд алда, шешуші раунд, бір ұпай айырмашылығымен жерлесіміз алда тұр. Жарайсың Бахтияр, тағы да қозғал, еңбектену керек. Алға Бахтияр. Енді Саидовты қозғалады, әне 15-13. Дұрыс. Не енді? Тік ударды нетсе? Шаршалаңдағы төреші араласа еңдеді бұл жекпе-жекке. Қапталдағы төрешілер ұпай қосып отыр. Қазір Бахтиярға өз істеу керек. Вот, осылай істеу керек. Егер ана оң қолды соққылар тиетін болса? Қосу керек еді, қосылмады. Саидов саса еңдеді. Жарайсың Бахтияр, 16-13. Анаған тағы қосып жерді арасында. Жарайсың Бахтиярды, 17-14. Вот дұрыс, осы қазір. 18, 4-ші раундтың аяқталуына 1 минут, 1 жарым минутта уақыт бар. Өзі істеу керек, әлі де тың Бахтияр, әлі де тың. 18-15, жарайсың Бахтияр алға. Ұру керек, сол қолын созып, оң қолымен тігіру керек, жеткізу керек денесіне, тигізу керек, басына да денесіне. Міне дұрыс. 2 ұпай ғана бөліп тұр, 2 мықтының арасын 2 ұпай ғана бөліп тұр. Бахтиярдың
Ерлік жасады біздің Бақтияр. Екі дүркін олимпиада чемпионы Алекс Саидовқа қарсы. Екі дүркін олимпиада чемпионы, әлем чемпионы, Европа чемпионы. Қола жүлдегері, күміс жүлдегері. Және ең таңдаулы паркур кубогын алған Сиднейдегі ең таңдаулы әлемдегі боксерді жеңді. Ресей мықтысын жеңді. Бұл өте қуанышты. Жарап тұр. Құрметті көрермендер, жанкүйер қауым, жеңістеріңіз құтты болсын. Енді Бақтияр Саидовты жыққан Бақтиярдың Куба мықтысына Арагонға шамасы келеді деген ойдамыз. Жарайсың Бақтияр. Жеңісіңмен құттықтаймыз. Әлі енді Бақтиярға тек алтын жүлде алу керек. Все, не быть Олегу Саитову трехкратным олимпийским чемпионом. Бахтияр Артаев одержал победу, вышел в финал весовой категории до 69 килограммов. Лоренцо Арагон. Бахтияр Артаев заслужил эту победу. Огорчены российские тренеры. Огорчен, конечно же, и Олег Саитов. Молодец, Бахтияр. Бахтияр да это где-то пара таза жигит. Өзін жаттықтырушыңге ауыстырмай, осы күнге дейін келіп, Бахтиярдың жолын төрешілер көп кесті. Әлем чемпионатында, Азия чемпионатында, және көптеген турнирде. Міне. Бахтиярдың орнында басқа спортшы болса, Саидов жеңіске жетеріне ешкім шүбә келтірмеуші еді. 18-20 көріп отырсыздар. Төрешілердің Олег Саитовқа бүйрегі бұрғанына қарамастан, ерлік жасаған Бахтияр Артаев финалға жолдама алды. Енді ақтықсында жерлесіміз кубалық Арагон Лоренцомен кездеседі. Осының алдында Арагонның өнерін тамашаладыңыздар. Асып кеткен түгі жоқ. Біз қорыққан, біздің ұйқымызды бөлген, ұйқыны қашырған осы Олег Саидов болатын. Олег Саидовты қазір Бахтияр Артаев оңай жеңді, және қиналмай жеңді. Жақсы жеңді. Жеңіске деген құштарлығы болды.